Биология, минуточку вас. Жимаем, болим, уважаем. Эволюциалы дамы, фенеселекция негіздері. Тиразалардың көптілігі тұрауына ренді бауы тапсырмаған талдайтын болмаз. Байлығы жаманын берген. Берілген ауымдарды қолдана отырып, тұқым қолдайтын өзгеріштік пен эволюция арасында байласын түсіндіріп. Негізгі ауымдар мутация, табиғи сұрыптау, бейімделу. Так. Так, бұл жерде тұқым қолғаушылық. Так, жерде тән белгілері. Сонда. Тіраз, орта қасиеті. Бұл ерекшелігін. Көп үйіне дейінді. Генетикалық ақпараттың берілуімен. Қамтамасыз етілетін. Мутация арқылы. Бейімділер жүзеге асырады. Бейімделу нәтижесінде эволюцияда табиғи сұрыптау жүреді. Так, мутация табиғи сұрыптау бейімделу және екінші өзгергіштік. Өз ата нелерінен, яғни ата тектерінен, так, өзінен, так, айырмашылығындағы, яғни өзгергіштікті осы атаймыз. Так, келесі. Екінші тапсырма. Эволюция үрдісінде үдерісіне әртүрлі факторлар әсер етеді. Әсер ететін факторларды атаңыз дейді. Нұсқасында кемінде екеу және нұсқасында осы факторларын эволюцияға әсер етіп кеттіңіз дейді. Так. Эволюция факторларына тұқым қуалайтын. Мутациялық немесе комбинантты деп атаймыз. Және сыртқы ортаның олайсыз жағдайларымен күрес. Және табиғи сұрыптау. Яғни әсер ететін факторлар осы. Осы факторларды эволюцияға әсерін сипаттаңыз деген. Бұл нұсқасында, яғни бұл жерде мутация, гендік ағын, табиғи сұрыптау және гендік тірек жатады. Бұлардың барлығы эволюция факторлары болып табылады. Мутация, гендік ағын.
кабеле сырттау және кендік тірейік. Бұл факторлар эволюция факторлары болып табылады. Мутациялар гендердің әрленді нұсқалардың мутациялық өзгергіштік пайда өзгергіштік пайда болуына байланысты популяцияның Әрдағы Так, популяциядағы өзгергіштікті артырады. Өзгергіштікті Тіршілік үшін күрес организмдермен қоршаған орта жағдайларының арасындағы қатынастардың жиынтығы. Күресте өмір сүруінің тұқым бойынша күресе тұқым бойынша бейімделген дарақтар өсуін жалғастырады және ұрпақтарына берілуі мүмкін. Так, үшінші тапсырма кестені толтырыңыз дейді. Эволюция дәлелдеміндегі тірі ағзалардың ортақ шығуы мысалдар мен так шығу тегімен туыстық ұқсастығы мысалдар жалпы салыстырмағандығы мына жерде кесте сәл дұрыс емес алдымен түзеп алайын содан кейін толтыратын боламын. Жалпы кесте осы түрде келген эволюция дәлелдемелері эмбриологиялық, палеонтологиялық және морфологиялық. Мен әрқайсысын жазып өтпес үшін бірден кестені толтырып көрсететін боламын. Thank you.
Жалпы төртінші тапсырма міне осы кесе тілінде берілген. Егер тіл көрмей жатсаңыздар, паузаға қойып толтырып орындасаңыздар болады. Үшінші тапсырма. Так, келесі тапсырмамызға өтеп, бұл бізде төртінші тапсырма. Бізде нумерациясы қате кеткен екен. Берілген сызбадан филогенетикалық қатармен кладограмманы анықтаңыз деді. Аңыз қасында филогенетикалық қатармен кладограмма арасындағы бір айырмашылықтан тобырып, және бонус қасында филогенетикалық қатармен кладограмманың арасындағы бір ұқсастықтан тобырып, айырмашылығын және ұқсастықтарын анықтаймыз. Айырмашылығы енді ұқсастығы кеуде организмдердің белгілі бір уақытта дамуын суреттейді. Так, келесі тапсырма. Соңғы бесінші тапсырмамыз кестеде берілген сипаттамаға сай антропогенездердің кезеңдеп атаңыз деп жалпы қысқаша сипаттамалар берілген. Осының кезеңдерін тапсыру қарапайым еңбек құралдарын қолдану бұл австралопиктер. Так, австралопиктер. Сөйлеудің қарапайым элементтерінің пайда болуы, еңбек құралдарын дайындау, ұжымдық дағдыларын қалыптасу, орты қолдану бұл архантроптар. Архантроптық деген еңбек құралдарын жаппай дайындау, алғашқы қарапайым жерлеу рәсімін жасау, сөйлеуді алысын көтерленуі, тайпалар арасында қарым-қатынастың қалыптасу бұл палеантроптар. Және жерді өңдеу жануарларды қолға үйрету, қоғамның пайда болуы, қазіргі заман адамның келбетінің қалыптасуы неантроптар деп аталады. Яғни неантроптар кезеңі деп болған. Не осы түрде жалпы барлығы бес тапсырма берілген эволюциялық жану және селекция негіздері тірі ағзалардың көп түрлі таралуына жиынтық бағалау тапсырмалар ретінде барлығына тоқталдық, талдау жасадық. Әрқайсысында әртүрлі жауап болуы мүмкін. Сіздер өз нұсқаларыңызды жасаңыздар болады, немесе осы нұсқаларды қолдансаңыздар болады.
Егер видеоны лайк басамыз, түсінбеген сұрақтарыңыз болса комментарийде қалдырыңыздар. Және сонымен қатар осы видеомен достарыңызбен бөлісе отырсаңыздар болады.